Қостанай облысындағы Жітіқара ауданы Ресей жерінде жәрмеңке ұйымдастырып, спорттық мәдени шаралар өткізіп қайтты. Мұның бәрі шекаралық аймақтарда әріптестік қатынас орнату мақсатында атқарылып отыр. Ресейдің Орынбор облысындағы Светлин ауданы Жітіқараға қанаттас шатыры. Тұрғындардың 42% қазақтар, сондықтан рухани мәдени байланысты нығайтуға да көңіл бөлінеді. Іс-шара соңында қос ауданның басшылары ұзақ мерзімді әріптестік туралы келісімге қол қойды. Ближайший месяц мы промониторим, какие уже связи. Алдағы уақытта арадағы алыс-беріске байланысты мониторинг жүргіземіз. Сауда-саттық жасағанда қандай қиындықтар туындайды? Шекарадан өту ветеринарлық қызмет саласында қандай сәйкеспеушіліктер бар? Осының бәрін зерделеп, кедергілерді жоюымыз керек. Все зависит от нас. Бәрі өзімізге байланысты. Егер қадағалау болмаса, келісім нәтиже бермеуі мүмкін. Ал осы құжатты негізге алып жұмыс істесек, әріптестік іс жүзінде дамиды деп ойлаймын.